Мемлекет башысының тапсырмасына сәйкес, біздің аймақта шағын және орта бизнес субъектілерін салықтық ынталандыру шаралары жүргізіледі. Бұл туралы облыстық мемлекеттік кірістер департаменті басқармасының башысы Өмірсақ Қоспанов мәлімдеді. Толығырақ әріптесім Аят Асқарбекұлы айтады. Спикердің айтуынша, Қазақстан Республикасында жарияланған төтенше жағдай кезінде мекемелердің мемлекеттік қызметтерді көрсету бойынша жұмысы қашықтық режимге және электронды форматқа ауыстырылған. Мемлекет басшысы бекіткен нормативтік актілердің ережелеріне сәйкес қызмет көрсету саласында жұмыспен қамтылған қызметкерлер саны 70%-ға қысқартылды. Әр мамандардың халықпен байланысы барынша азайтылған. Ең бастысы, салық кодексінде біршама жеңілдіктер қарастырылған. Осы төтінші жағдай кезінде атап айтқанда екі қаулы қабылданды. Ең біріншісінде мына ауыл шаруашылық өнімдерін өндейтін және өсіретін салық төлеушілерге жер салығынан босатылу қарастырылды. Оның ішінде атап өтсек шаруа қожалықтары және де өндіріс және ауыл шаруашылық кооперативтері. Сонымен қатар мына жалпы бірдей тәртіппен жұмыс істейтін салық төлеушілер жеке табыс салығынан бір жылға босатылды. Мына салық төлеушілерге мәжбүрлеп өндіру жайлы шаралар қолданбайды. Атап айтқанда есеп шоттары неғылмайды, шектел блокироваться етілмейді. Одан бөлек айыппұлдар салынбайды және де уақытылы ұйғарымдарды орындалмаған хабарламаларды орындалмаған үшін ешқандай айыппұл салынбайды. Сондай-ақ ірі сауда орындары, ойын-сауық кешендер, музей және театр, кинотеатр сынды нысандар мүлік салығынан босатылып отыр. Аят Асқарбекұлы, Ұлжан Талас қызы, жет жет ньюс.